қыздың жасауы, тапсырыс аламыз. Тігіншілер қолынан шыққан көрпе төсектерді қазақы ой өрнектер тіпті аша түскен. Зейнет жасына жетсе де еңбекке құлшынысы зор Үрләш Тұрғанбай нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы аясында 7 миллион теңгенің жеңілдетілген несиесін алған. Қаражатқа тігін машиналарын алып, қазір 5 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Ал мемлекеттік тапсырыс алғанда ауылдың қыз-келіншектерін жалдайды. Үйдейде тігіп атқан бергі жұмысқа келемайтын үйінде тігетіндер бар. Оларға осы спецовкалар заказдарды береміз, олар тігіп әкеп береді. Мынау форма қабылдаған кезде мектептің уақытында мынандай мектептің оқушыларға заказ қабылдағанбыз мектептерге. Сол кезде көп заказ болған уақытта үйдегілер алып кетіп, үйлеріне тігіп қайтып әкеп береді. Айта кетейік, Отырар ауданында бағдарлама аясында қаржылық ұйымдар 45 азаматқа шағын несие берген. Олардың дені ауыл шаруашылығын дамытуға атсалысса, қыз-келіншектер жеңіл өнеркәсіпті ұршықша еруде. Шағын несиемен қамту бойынша осы 10 айдың көрсеткішімен 45 азаматымыз 197 миллион теңге шағын несиемен қамтылып отыр. Ол азаматтар қызмет көрсету саласы, мал шаруашылығын дамыту, мал басын бордақылау осы бағыттар бойынша бүгінгі таңға 45 азаматымыз алып отыр. Бағдарлама аясында кәсіпкерлікті түлету тек Отырар ауданында ғана емес, өңірде қарқын алған. 2000-ға жуық күнгейлік тұрған мемлекеттік қолдауды пайдаланып кәсіпке бет бұрған. 1730 азамат қазір таңда бизнес бастау жобасы арқылы оқуларын тамамдап сертификаттарын алды. Оның 215 азаматы бүгінгі күнге 1,1 миллиард теңге көлемінде шағын несиемен, жеңілдетілген шағын несиелермен қамтамасыз етілді. Сонымен қоса бағдарламаның екінші бағытының шеңберінде шағын несиелеу мәселесі қаралған. Қазір таңда 2,6 миллиард көлемінде 500-ден аса азаматқа шағын несиелеуді қамтамасыз етілді бүгінгі күнге. Мемлекеттен қомақты қолдау көрген кәсіпкер тапсырыс көлемінің күн сайын артып отырғанын айтады. Алдағы уақытта шеберхананы кеңейтіп, жұмыс орнын арттыруға да мүмкіндік бар, дейді ол. Мақпал Распаева, Давран Абдиев, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.